Атырауда белгісіз ер адам 102 нөміріне жасырын қоңырау шалып, облыстық ішкі істер департаменті мен қалалық ішкі істер басқармасы ғимараттарына жарылғыш заттар қойылды деген суыт хабар жеткізген. Осы ақпарат алынысымен барлық жеке құрам және келушілер дереу сыртқа шығарылды. Арнайы мамандар екі ғимаратты мұқият тексеріп, нәтижесінде жарылғыш құрылғының жоқ екендігі анықталды. Қазір қоңырау шалған азаматтың сыртынан жалған ақпарат таратқаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Арнайы қызмет бөлімдері мен кинологтар шұғыл іздестіру шараларын жүргізіп, ешқандай да жарылғыш зат табылған жоқ. Қазіргі кезде қоңырау шалған азамат анықталуда, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 242-бабы менен қылмыстық іс қозғалып тергелуде.